Сәлем достар, сіздермен бірге Қытай товарларына қазақша обзор каналы. Бүгінгі товарымыз раскраска, водяной раскраска, яғни сумен боялатын раскраска қазақшасы. Мында осы раскраска осындай болады. Сосын мында өзінің ручкасы болады арнайы. Арнайы өзінің ручкасы болады. Ыңғайлы. Ішіне су құйып алып бояй бересіздер. Сіздерге бояп көрсетемін басынан бастап. Мынау Эльза раскраскасы. Үнемі қолдануыңызға болады. Мына кепкеннен кейін қайттан шығады. Яғни мәңгілік раскраска десек те болады. Бітпейтін раскраска. Балаларға өте қызықты. Осы ручкасының ішіне кәдімгі қарапайым суды краннан құйып алып, кез келген суды құйып алып бояй беруіңізге болады. Мен Эльза раскраскасын көрсетіп жатырмын. Бұл товарды сіз Алиэкспресстан, Жомнан, 1688 сайттарынан ала аласыз. Және Қазақстанда бар. Барлық Қазақстан бойынша бар. Бағасы 2000 теңге тұрады. Керемет сурет шықты Эльзаның. Осылай сосын қазір ол шамалыдан кейін кебеді, сосын қайттан бояуға болады. Міне мындай ручкасы бар. Ашып, бірақ мына on off деп тұр. Бірақ су құйып ала беруіңізге болады. Мында деген паровозик, свинка Пеппа, щенячий патруль, Микки Маус бар. Және бұдан да басқа түрлері көп. Бүгінгі обзорымыз бітті. Осымен келесі қандай обзор шығарайын, лайк басып, комментарий жазып, каналыма тіркеліңіздер. Сау болыңыздар.